Поехали в горы. Бәріңізге мощное, сочное, доброе алматинское утро. Бүгін 16 июль. Большой алматинский пикқа бара жатырмыз. Good morning. I just want to say that Шлагбаумнан жарты сағаттан кейін Бауға жетеді. Қасында Чимбо деген жолдасым бар. Мына жерден Бауға әдемі кетеш латты. Так, Баудан дальше осындай пограничный пункт. Samsung арзандай десе. Космостансияға келдік. Мына Баудан. Бау мына жерде. Примерно бір 15 минуттық уақыт. Қазір енді шешіп аламыз. И потом дальше бапқа қарай тартамыз. Мынау ядышық балдардың общежитиялары. Андай бір советский атмосфера орнаған. Так, мынау жігіттердің общежитиясы. Жігіттер саламат жүріңдер. Мына жерде не сияқты екен, Альпі сияқты екен. 3300 метр теңіз деңгейінен акклиматизация болу қажет. Андай бір басқаша бір сезім болып отыр, үшін басым ауырып. Шешіп оламыз да. Кетеміз. Тоғыз болды сағат. Чебу шешеміз да. Бүгін Асан Браханның Мә, Чембу деген сықып жүріп. Помидор, шай. Давай, родной. За тебя. Ну, шай. Ты не зевуля қолбаншы. Жұлдыз болам деп шештім негізі. Так, 9:30 болды. 9:30-да бастайын деп жатырмыз. Ал біз кеттік ал. Немізді бастаймыз. Погода күшті болып тұр. Бес минутта жүрдік. Бап деген осы. Бапқа апарар жол. Үлкен Алматы шыны 8 километр. Получается, мынау почти келіп қалдық. Мына жақта қар жатыр екен. Осындай тас жолдар. 300 метрдей қалды. 15 минут. Бапқа келдік. Большой алматинский пик. 3680 метр. Но Алматы. Бір сағат уақыт жүріп, міне. Үлкен Алматы шыңына келдік. Үлкен Алматы шыңы 3680 метр. Артта қала көрінеді. Жақсы. Знаешь, у меня пятка развалилась за месяц. Кайф. А оказывается, гарантия есть. Но Бау. Дальше. Таудың шыңдары. Но Чимбо. Баптан қайтайын деп жатырық. Оны емес шыға. Вот это вот местечко мне это. Обратно қайтып келе жатырмыз. Самал. Андай.
Мындан вид шығады. Қырық бес минуттай жүріп келдік. Общагаға келе жатырмыз. Что там, родной? Қалай самочувствиең? Аман есен. Плов жейміз ба? Қазір мұнда келеміз. Мұнда жігіттер, ядыршіктер ғылыми зерттеу жұмысымен айналысады. Мына космостан келетін ғарыштық сәулелерді, соларды тіркейді детектормен. Бүгін сол жігіттердің арқасында осылай келіп қалып жатырмыз. Сол комнатаға келдік. Енді бүгінгі күн шынымен де өте керемет өтті. Өзім бапқа бірінші рет келіп тұрмын. Негізі 2 жыл бұрын келгім келіп еді. Бірақ та сәті бүгін түсіп тұр екен. Енді ешқандай загар ештеңе алған жоқпыз, өйткені ауа райы өте керемет болды. Екіншіден бір 3 сағаттың ішінде барып түсіп келдік. Енді видеоны көріп отырсаңыздар до конца рахмет. Сұрақтарыңыз болса комментарийға жазыңыздар. Әрқашанда жауап беруге дайынмын. Өлтіріп жепсің ғой. Камерамен қадағалап тұрмаса тамақ жей алмайсың ба? Бар, ондай бар енді.